самұрық қазына қорына еншілес біркен химиялық компанияның тиімділігі төмен деңгейде осылай деген депутаттар химия өнеркәсібіне терең сапалы талдау жасап нақты бағытты анықтауды ұсынды Мәселен, 2019, 2009 жылы құрылған біркен химиялық компания серіктестігі оның негізгі мақсаты елде жаңа химия өндірісінің дамуына жәрдемдесу оған 349 миллиард теңге бағытталған оның 256 ұлттық қор есебінен депутат әлімжан сөзінше осы серіктестік қызметі барлық кезеңінде жоспарланған 21 жобаның тек 6 жобасы ғана іске асқан оның өзі толық көлемде жұмыс істемейді дейді олардың екі жобасы бүгінгі күні шығынды болып табылады үш жоба инфрақұрылымдық және бір жоба толық өндірістік циклға жатпайды және толық қуатында жұмыс істемейді бағдарламаларды іске асыру осы сектордағы жағдайдың жақсаруына елеулі әсер еткен жоқ және оң нәтижелерге әкелген жоқ компания қызметінің тиімділігі белгілі бір күмән туғызады